Сұлу таулы орманда кішкентай сүйкімді қонжық өмір сүріпті. Бұл орман ерекше. Жасыл ағаштар сылдырлап, құстар әсем ән салады. Күн сәулесі жапырақтардың арасынан сығалап, бүкіл орманға жылу шашып тұратын. Сол орманда жұмсақ қоңыр жүнді, сүп сүйкімді қонжық өмір сүрді. Ол өте ұқыпты еді. Таңертең ерте тұрып, жүнін тарап, өзін ретке келтіретін. Айнаға қарап тұрып, мен ормандағы ең сұлу қонжықпын, деп мақтанатын. Бірақ оның бір кішкентай кемшілігі бар еді. Қонжық сәл менмен болатын. Ол ешкіммен ойнамайтын. Қоян мен тиін оны талай рет ойынға шақырады. Қонжық, бізбен бірге ойнашы, деді олар. Ал қонжық болса, мен сендермен ойнамаймын, деп бұрылып кететін. Күндердің бір күнінде қонжық орман ішінде жалғыз өзі қыдырып жүріп, байқамай адасып кетеді. Күн батуға жақындап, орман іші қараңғылана бастайды. Үйімді қалай табамын? Менің үйім қай жақта еді? Деп абыржып қалады ол. Қорқыныш Қараңғылықтан қатты қорқып тұрмын. Көмектесіңдерші. Көлеңкелер ұзарып кетеді. Қонжық жалғыз қалып көзіне жас алады. Мен үйге қайтқым келеді, деп жылайды. Сол кезде алыстан таныс дауыстар. Уайымдама қонжық, біз сені үйіңе жеткіземіз. Қонжық, сен қайдасың? Бұл оның баяғыда ойнаудан бас біз саған тартқан жол достары. көрсетеміз. Қоян, тиін және кірпі оны істеп келген болатын. Біз саған көмектесеміз, қорықпа, деді олар. Жануарлар қонжықты ортасына алып, орман жолымен бірге жүреді. Бірі жол көрсетсе, бірі көңілін жұбатты. Ақыры олар қонжықтың үйіне жетті. Сол сәтте қонжық бәрін түсінді. Нағыз сұлулық сырт келбетте емес, жүректегі мейірімділікте екенін ұқты. Сендер секілді достарым барына қатты қуанып тұрмын. Бірге болу қандай тамаша. Жүріңдер, үйге барамыз. Дос болайықшы, деді ол ұялып. Сол күннен бастап қонжық мүлде өзгерді. Ол енді тек өзін ғана емес, достарын да ойлайтын болды. Бірге ойнап, бірге күліп, ормандағы ең бақытты күндерді өткізді. Ал орман бұрынғыдан да жарық, бұрынғыдан да көңілді бола түсті. Сөйтіп сүйкімді қонжық мейірімді, адал дос болып өсіпті. Бұл ертегі бізге не үйретеді? Шынайы сұлулық, мейірімділік жүректе екенін. Ал ең үлкен бақыт адал достықта. Ертегі осымен аяқталды. Бірақ достық хикаясы енді ғана басталды.